Жеке куәлік пен паспортты беру. Қызметті алу үшін азаматтарға Азаматтық, миграция және иммиграция, Қазақстан Республикасының паспорты және жеке куәлігі бөлімін таңдаңыз. Содан кейін жеке куәлік пен паспортты беру қызметін таңдаңыз және қызметті онлайн тапсырыс беру батырмасын басыңыз. Қызмет түрін таңдаңыз. Өтініш беру себебін көрсетіңіз. Рәсімделетін құжат түрін таңдаңыз. Құжатты алу пунктін көрсетіңіз. Фотосурет пен қолтаңба үлгісін жүктеңіз. Жалғастыру батырмасын басыңыз. Жүктелген файлдардың дұрыстығы тексеріледі. Өтінішті өзіңізге ыңғайлы тәсілмен қол қойыңыз. Қызмет құнын төлеңіз. 15 күн ішінде жеке куәліктің дайын болғаны туралы СМС хабарлама аласыз.